медициналық сақтандыру жүйесі халықтың денсаулығын қорғауға бағытталған егі бастама номер бірінші қалалық балалар ауруханасының ұжымы осындай пікірді алға тартып отыр Тамыған елдердің көпшілігі оны денсаулық сақтау саласында қолданып нәтижесін көрді мұнда арнайы қорға жиналған қаражат есебінен тегін медициналық көмек алуға болады бүгінгі таңда басы ауырып балтыры сыздамайтын адам жоқ сондықтан да денсаулыққа қатысты мәселелерді алдын ала ойластыру қашанда оң нәтиже бермек әр адам денсаулығы үшін өзі жауапты дегенмен мемлекет бұл мәселеде қарапайым халыққа көптеген жағдайларды ұтымды және жақсы мүмкіндіктерді жасап отыр ендігі жерде бұл мәселеге мемлекет және жұмыс беруші де белсенді араласпақ біз балалар ауруханасы болғандықтан бізде ондай қатты өзгеріс бола қоймайды өйткені біз балаларға көмек көрсететіндіктен мына ә, сақтандыру жүйесі бойынша балалар ә, міндетті түрде тегін көмек көрсетілетін 13 үш категорияның біріне кіреді